Барлықтарыңызға сәлем! Бүгін 11 сәуір күнге болжам. Бүгінгі күн металл инь, земля инь белгілеріне двойной ақша шығару күні болып тұр, иә. 2 есе ақша шығаратын күндеріңіз. Слабый карта болса, сіздерге ақша келуі мүмкін, бірақ сонда да шығындаласыздар. Күннің бірінші жартысы өте энергия дұрыс емес. Бүгінгі күн столкновение өте көп, ұрыс керіс болуы мүмкін, аяқ астынан болатын, как бы дұрыс емес энергиялар бар. Машина соғып қалудан абайлаңыз, жолда абайлаңыз, иә. Эмоциямызға абайлаймыз. Бүгін ұрыс керіс болуы да мүмкін, сөзбен, білмеймін, аяқ астынан шығатын. Сондықтан эмоцияңызға абайлаймыз, өзіңізді ұрыс шығармаңыздар. Жолда абайлап өтеміз, машинаны абайлап айдаймыз. Доңыз айында туылғандар, ноябрь айында туылғандарға бүгін дәрігерге көрінген жақсы, дәрігерден ем алған жақсы. Декабрьдің 7-сіне дейін туылғандарға кіреді. Жылан жылы туылған, жылан күнінде туылғандар, бүгін сіздерге красный луань жұлдызы келіп тұр. Бүгін сұлусыздар, әдемісіздер, сөздеріңіз өтімді. Екінші жартыңызды табуға өте жақсы күн. Егер де екінші жарты керегі жоқ дейтін болсаңыздар, клиент тартуға либо затыңызды сатуға өте жақсы күн. Көрсетіңіздер, көрініңіздер. Металл инь ашуланбаймыз. Ұлу мен жылан, ит жылғылар ашуланбаймыз.